Армысыздар боксер жанкерлер, Сүлеймен Промоушен YouTube каналының көрермендері. Біздің боксшымыз 2-ші орта салмақта өнер көрсететін Айдос Ербосынұлы өткен жексенбі күні Америка төрінде кубалық Дэвид Моррелмен жекпе-жек өткізді. Бұл кездесуге қос боксшы асқан дайындықпен келді. 12 раундқа созылған кездесуде Айдос өз табандылығын көрсетіп, соңына дейін айқасты. Алайда соңғы раундта отандасымыз нокаутқа түсіп, өкінішке орай жеңіліс тапты. Бұл әрине қазақ жанкерлері үшін күтпеген жағдай болды. Дегенмен Айдос Ербосынұлы өзінің қайтпас қайсар мінезі мен мықтылығын көпшілікке дәлелдей алды. Бұл жекпе-жекке төрткүл дүние көз тікті. Әлемнің үздік ақпараттық сайттары кездесу туралы ойларын жарыса жазды. Арасында қаңқу әңгімелер де жоқ емес. Кей бұқаралық ақпарат құралдары Айдос жекпе-жектен соң тұруға мұршасы болмай, дәрігерлер зеңбілмен әкетуге тура келді деген жалған ақпарат та таратып үлгерді. Әрине, бұл шындыққа жанаспайды. Өздеріңіз көріп тұрғандай, боксшымыз жекпе-жектен кейін өз аяғымен жүріп, жанкүйерлерге алғысын білдіруде. Айдос, все равно молодец, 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 отлично. Кәсіпқой бокс ережесі бойынша жекпе-жектен кейін дәрігерлер боксшының денсаулығын тексерді. Кейін медициналық көмек беру үшін ауруханаға жатқызды. Ақ халаттылардың сөзінше отандасымыздың денсаулығы бір қалыпты. Жағдайы толық бақылауда. Біз Айдостың тез қалпына келіп ортамызға оралатынына сенеміз. Айдос біз үшін нағыз чемпион. Жеңіс бар жерде жеңіліс те болады. Сол үшін біз Айдосқа тек сәттілік тілейміз. Алайда жақсы жаңалығымызда жоқ емес. Осы Айдос пен Моррел арасындағы жекпе-жектің андеркардында өнер көрсеткен Абылайхан Жүсіпов кезекті кездесуінде жеңіске жетті. Боксшымыз қарсыласы Демаркус Лейтонды 2-ші раундта техникалық нокаутпен ұтқан болатын. Қазіргі сәтте Айдостың жағдайы бәрімізді алаңдатады. Алайда біз Абылайханды жеке жеңісімен құттықтағымыз келеді. And still undefeated, Abılayhan Jusupov. Құрметті көрермендер, қазір Айдостың денсаулығына байланысты алып қашпа сөздер көптеп таралуда. Сол себепті жалған ақпаратқа сенбей, тек біздің ресми жаңалықтарды қарауды сұраймыз. Ендеше біз бүгінгі шығарылымызды аяқтаймыз. Барша тілеулес болған жандарға мың алғыс. Үнемі бізбен бірге болыңыздар. Алдағы күндері басқа да ақпараттармен бөлісіп отырамыз. Ендеше келесі кездескенше.